Ассаламу алейкум, ТДК ХРГК арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алда көретіндеріңіз. Оралда облыс аумағындағы өзендерде мұзды қопсыту және сақтауға бағытталған мұз жару жұмыстары өтуде. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, мұндай шаралар 10 учаскеде жүргізілді, 10 мың шаршы метрдан астам аумақ қамтылған. Көктемгі әскерге шақыру науқаны басталды. Орал қаласынан 200-ге жуық сарбаз қарулы күштер қатарын толықтыратын болады. Әскерге шақырылушыларға қандай жеңілдіктер қарастырылған? Жалтарғандарға қандай жаза қолданылады? Сәлден соң айтамыз. Қазақстандықтар ақпан айының ортасынан бастап коммуналды қызмет түрлеріне тарифтің шарықтағанын қатты сезінді. Электр қуатының тарифі өзгерді, су да, жылу да қымбаттады. Ал үкіметтегілер болса, тарифті өсіре отырып, тозығы жеткен желіні жаңартамыз деген дәстүрлі жауапты алға тартты. Неге тарифті өсіріп, халықтың қалтасын қаққанша, сол салада бизнесін жүргізіп отырған монополистердің қалтасын қақпасқа деген сұрақ туындайды. Қазақстандықтар ақпан айының ортасында коммуналдық қызмет түрлерінен төлейтін түбіртектегі сандардың қаншалықты шарықтап кеткенін аңғарды. Мысалы, бұрын ай сайын коммуналдық қызмет түрлеріне 35 мың теңге төлеп отырғандардың сомасы 10-15 мың теңгеге дейін қымбаттап кетті. Үкіметте өткен брифингте ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров та бұл өзгерісті сезіндік дейді. Министр бір айда коммуналдық шығындарға қанша ақша жұмсайтынын айтты. Басқалар сияқты менің шоттарымда өскенін білемін, нақты айта алмаймын, 100 мың теңге шамасында деді ол. Электр қуатының тарифі өзгерді, су да, жылу да қымбаттады. Ал үкіметтегілер болса, тарифті өсіре отырып, тозығы жеткен желіні жаңартамыз деген дәстүрлі жауапты алға тартады. Жоқ, инвестициялар салынғаннан кейін олардың әрине тиімділігін тексереміз. Оның барлығы орындалу керек, жоспарлы түрде. Ремонт, барлық жаңғырту. Оның бәрін қадағалаймыз әрине. Өткен жылы ұлттық экономика министрлігінің бұрынғы басшысы мемлекеттік қызмет тарифтерінің көтерілетінін хабарлаған болатын. Сол кезде өңірлерде орташа есеппен айына 2-4 мың теңгеге өседі. Тарифтер азаматтар үшін қолайлы болуы керек, сондықтан баға өсуі білінбей өтеді деген еді. Бірақ ақпандағы коммуналдық шығындар бұл болжаммен сәйкеспей қалды. Неге тозығы жеткен жылу электр желілерін жаңарту үшін халықтың қалтасы қағылады? Неге бұл шығындарды монополистерден өндірмейміз деген сұрақ туындайды? Қандай олигарх мен білмеймін кім бар екенін. Олардың бәрі байлар. Олардың барлығы табиғи монополиялардың барлығы жаңағы олардың тарифтерінде рентабельдік деген жоқ, пайда деген жоқ. Тек қана сол өздерінің өндірістік шығындарын жабу ғана. Сондай-ақ вице-премьер халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына әкімдіктер арқылы өтемақы төлеу мүмкіндігі барын айтады. Осылайша үкімет тарифтерді көтермесек, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық инфрақұрылымын тиімді ұстау мүмкін емес деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК ХРГ телеарнасы, Астанадан. Ресей экономистерінің болжамынша көрші елмен Қазақстанның өзара сауда айналымы өткен жылғы рекордтық көрсеткіштен асып 2,5 триллион рубльді құраған. Бұған екі елдің үкімет басшылары арасындағы уағдаластықтар дәлел болады. Күні кеше Мәскеуде Олжас Бектенов пен Михаил Мишустин сауда экономикалық ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Тараптар сауда және инвестициялар, өнеркәсіптік кооперация, энергетика, ауыл шаруашылығы, азаматтық авиация, сондай-ақ транзиттік көліктік ынтымақтастық саласындағы бірлескен іс-қимылдарды айқындады. Жақсы көрші тапқаның мол олжаға батқаның демекші. Егемен елдің бір тас болуы, қорғаныс қабілеті мен сауда экономикалық жай-күйі шекарамен шектесетін көршісіне де байланысты. Біздің тарап тауар айналымында шетелден елге автомобильдер мен жоғары технологиялық тауарларды жеткізуді ұлғайту арқылы өскен импорттың рекордтық көлемімен сүйінші сұраудан алды. Осыдан 2 жылға жуық уақыт бұрын болған геосаяси өзгерістерге байланысты Ресей енді басты серіктес болмай шықты деп бұқаралық ақпарат құралдары таласа жазғаны сол еді. 30%-лық ілгерілеу көшімен көзге түскен қытайлық тауардың сапасын тексеріп те, құндылығын ескеріп те үлгермей, саудаласа жөнелдік. Халық айтса, қалып айтпайды дегенге дәлел келтірейік. Екі апта бұрын Тоқаевтың Ресейге барған сапарында Путин мен екі ел арасында экономикалық саясатты күшейтіп қайтты. Потому что Россия под вашим авторитетным руководством достигает. Ресей сіздің беделді басшылығыңызбен таңғаларлық табысқа қол жеткізіп келеді. Шын мәнісінде сіз өз мәлімдемелеріңізбен, іс-әрекеттеріңізбен жаһандық күн тәртібін қалыптастырасыз. Бұл біздің ынтымақтастығымыз және сіздің былтыр қараша айында Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапарыңыз кезінде қол жеткізілген уағдаластықтардың орын алуына оң ықпалын тигізетіні сөзсіз. Менің ойымша қос тарап екі елдің үкіметтері аталған уағдаластықтарды табысты жүзеге асырып жатыр. Қазірдің өзінде нақты нәтиже бар. Сатып алу қабілетінің басымдығы бойынша Ресей экономикасы Европада бірінші
көрсетіп тұр. Бұл біздің ынтымақтастығымызға оң әсер етеді, деді сол кезде президент. Ай басында мемлекет басшысы премьер-министр Олжас Бектеновті қабылдап, елімізді әлеуметтік, экономикалық тұрғыдан одан әрі дамыту жөнінде бірқатар тапсырма берген еді. Екі аптадан кейін оның сөздері жаңа айғақтармен салмақтана түсті. Келіссөздер барысында үкімет басшылары қазіргі сауда-экономикалық ынтымақтастық мәселелерін және Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев пен Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин арасында жасалған уағдаластықтардың іске асырылу барысын талқылады. Отношения между нашими странами развиваются. Біз Қазақстанмен арадағы өзара сыйластық, сенім және стратегиялық әріптестікке негізделген қарым-қатынасты нығайтуға басымдық береміз. Өнеркәсіпте, энергетикада, медицинада, көлік инфрақұрылымында, цифрлық технологияларда ауқымды жобалар іске асырылып жатыр. Ресей мен Қазақстанның көлік және логистика саласындағы өзара іс-қимыл үшін зор әлеуеті бар екеніне сенімдімін. Біздің елдер аумақтары арқылы Еуразиядағы аса маңызды транзиттік бағыттар өтеді. Сонымен қатар экономиканың негізгі салаларында, атап айтқанда машина жасау, металлургия және химия өнеркәсібінде жалпы құны 14 миллиард долларды құрайтын қосымша 67 бірлескен жоба пысықталуда. Күш жігердің арқасында ынтымақтастық пен 11 мыңнан астам жұмыс орны ашылмақ. Дом правительством предстоит. Елдеріміз арасындағы қарым-қатынастар және мәдени ынтымақтастықтың барлық спектрі бойынша жемісті дамып келеді. Маңызды бағыт өнеркәсіп кооперациясы. Ол қазірдің өзінде өзара табысты екі жақты іс-қимылдың нақты көрінісіне айналып отыр. Екі ел үкіметтері елдеріміздің көшбасшылары қол жеткізген барлық уағдаластықтарды іске асыру үшін бар күш-жігерін салады. Үкімет басшысы Қазақстан-Ресей мемлекеттік шекарасындағы өткізу бекеттерін жаңғырту жұмыстарын жеделдету және үйлестіру қажеттігін атап өтті. 2027 жылдың соңына дейін жұмыс көлемін ескере отырып, айқындалған 30 өткізу бекетінің 29-ы күрделі жөндеуден өтеді. Аталған шаралар транзитті жеңілдетуге және жалпы шекара бойында өткізу қабілетін арттыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ солтүстік оңтүстік халықаралық дәлізінің әлеуетін кеңейтуге Қазақстан-Түркменстан-Иран теміржол учаскесін қарқынды пайдалана отырып, көлік артериясын дамыту баса назар аударылмақ. Сонымен бірге қазақстандық тарап ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өндіруге басымдық бере отырып, аграрлық өнеркәсіптік кешен саласындағы ынтымақтастықты жандандырудың перспективті бағыттарын атап өтті. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Гүлнара Умарова, ТДК 42 телеарнасы. Оралда облыс аумағында өзендерде мұзды қопсыту және ұсақтауға бағытталған мұз жару жұмыстары өтуде. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, 10 учаске 10 мың шаршы метрден астам аумақ қамтылған. Облыстағы өзен көлдер әлі де мұз құрсауында. Сала мамандарының айтуынша, мұздың қалыңдығы орташа есеппен 30 сантиметр мен 1 метр аралығын құрайды. 2 наурызда өзендерде сең кептелістеріне жол бермеу мақсатында мұз жару жұмыстары басталды. Бүгінде 10 учаскеде жалпы ауданы 10 мың шаршы метрден астам аумақта мұз жарылған. Орал қаласы және Бөрлі, Бәйтерек, Қасталов, Тасқала, Сырым, Шыңғырлау аудандары қамтылған. Мұз жару жұмыстары бұл деген арнайы жаңағыдай осы қызметтерді орындайтын мекемемен жалпы алдын ала алынған рұқсатына сәйкес жүзеге асырылады. Яғни мұз жару жұмыстары кез келген жерде барып жарып жібермейді. Алдын ала жоспары жасақталады. Соның қасында елді мекендер, тұрғын үйлер, басқа да инфрақұрылымдық ғимараттар болсын, жаңағыдай электр бағаналары, басқа да бір жақын орналасқан имараттар, ғимараттардың орналасқан ескеріледі. Мұз жару жұмыстары судағы тіршілік иелеріне зақым келтірмейді. Өйткені мұндай жұмыстар мұздың қалыңдығы мен тығыздығын әлсіретіп, қопсыту үшін жасалады. Нәтижесінде ұсақталған мұз сең кезінде өзен бұрылыстарында кептелісті төмендетеді, дейді мамандар. Сондықтан аудандарда әлі де мұндай жұмыстар жалғасады. Айта кетсек, соңғы рет өңірде мұз жару шаралары 10 жыл бұрын жасалыпты. Өңірде су тасқынына дайындық шаралары жасалып жатыр. Елді мекендерде 700 текше метрден аса қар шығарылса, облыс орталығында арық жүйесін тазарту, тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтауда 2,5 жасар бала сауда орталығындағы эскалатордан жарақат алды. Жағдай 1 наурызда қаладағы сауда орталықтарының бірінде болған. Бүлдіршіннің саусақтарының ұшы кесіліп кетті. Қалған терісі орында тігілді, қазір бөлімшеде жатыр, жағдай жаман емес. Енді орында тігілген ткань әлі толықтай орында бітсе ме, бітіспей ме айтуы ертерек, уақыт керек, қазір емдерін алып жатыр. Егер орында бітісіп кетсе, сол күйінде қалады, егер бітіспей қарайып некроз болып жатса, онда алып тастап орын басқа терімен жабуға тура келеді.
Көктемгі әскерге шақыру науқаны жалғасуда. Батыс Қазақстан облысы бойынша 600-ге жуық жас сарбас қарулы күштер қатарын толықтырады деп жоспарлануда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте белгілі болды. Әскер қатарында борышын өтегендерге қандай жеңілдіктер қарастырылған? Толығырақ сюжетте. 1 наурыздан бастап 30 маусымға дейін ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі ұлттық ұлан және мемлекеттік қызмет қатарын 600-ге жуық жас өрен толықтырмақ. Өңірдегі барлық аудандарда шақыру комиссиялары жұмыс істеп тұр. Әскерге жарамды азаматтарға шақыру SMS хабарлама сондай-ақ үй және қызметтік мекенжайлар арқылы келеді. Отан алдындағы борышын өтеуге ынталандыру мақсатында жастарға бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Олардың бірі мерзімді әскери қызметке өткеру кезінде кредиттік каникулдар беру, сонымен қатар жоғары оқу орындарына ұлттық бірыңғай тестсіз 2 жылдың көлемінің ішінде оқу орындарына түсуіне толықтай құқықтары бар. Үкімет қаулысына сәйкес 2024 жылдан бастап әскери кафедрада білім алған запастағы офицерлерді 2 жыл мерзімге әскер қатарына шақыру басталды. Жыл соңына дейін қарулы күштер қатарын 700 лейтенант толықтырады деп жоспарлануда. Шекара қызметіне тоқталып өтсек, кез келген орта арнайы және жоғары білімі бар мерзімді әскери қызметшілердің 6 айдан соң келісімшарт негізінде қызметке орналасуға құқығы бар. Оларға мынадай жағдайлар жасалған. Ай сайынғы тұрғын үй төлем ақысы бүгінгі таңда 46.098 теңге құрайды. Айлық жалақысы шекара қызметінде 240 мыңнан басталады. Одан да басқа қызмет барысында тегін тамақпен қамтамасыз етіледі. Егер де шақырту комиссияларының ақша талап ету секілді сыбайлас жемқорлық әрекеттері орын алса, қарулы күштердің адалдық алаңы кеңсесіне жүгінуге немесе сенім телефонына хабарласуға болады дейді қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдері. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Есқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК42 телеарнасы. Ақтөбелік прокурорлар алимент төлеуден жалтарған азаматты қылмыстық жауапкершілікке тартты. Қадағалау органдарының хабарлауынша борышкер кәмелетке толмаған балаларды асырап бағуға алимент төлеу жөніндегі міндеттерді орындамаған. Мәселен, Ақтөбелік балаларына 5 миллион теңге қарыз болыпты. Қала прокуратурасы осы факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 139-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Биылғы қаңтар айында материалдар кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотқа берілді. Сот үкімімен борышкер Сергеенко қылмыстық кодексінің 139-шы бабында көзделген қылмыстық құқық бұзушылықты жасаған үшін кінәлі деп танылып, 1 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу түрінде жаза белгіленді. Сондай-ақ пробациялық бақылау белгіленіп, және жазаның өтеудің бүкіл мерзімі ішінде жыл сайын 100 сағат мерзімге қоғамдық орындарда мәжбүрлеп еңбекке тарту тағайындалды. Ақпан айының басында ТДК-42 телеарнасының тілшісі Қаламқас Бейсенғалиқызының ауыр дертке шалдыққанын айтқан болатынбыз. Әріптесімізге шетелде шұғыл ота жасалуы тиіс болып, қаражат жиналған еді. Бүгінде Қаламқасқа Үндістанның Аполло емханасында қажетті ем-дом жасалуда. Арнамыздың түсірілім тобы мұхит асқан жас әріптесіміздің жағдайын білді. 22 жасар Қаламқас Бейсенғалиқызына қаңтарда қатерлі ісік дерті жабысып, өрімде жастың өмір үшін күресі басталды. Отандық онкологтар диагнозды растағанымен ота жасауға қауқарсыз екендерін мойындаған. Тек үндістандық дәрігерлер ғана Қаламқастың ауруға төтеп беруіне жәрдем бере алатындарын айтып, үміт отын жандырған еді. Алқалы әлеуметтің қолдауы тиер деген мақсатпен әлеуметтік желіде емге қаражат жиналатыны хабарланып, әріптесіміздің есепшотына бір апта көлемінде 20 миллион теңге қаржы жиналды. Мұхит Асқан Қаламқас Бейсенғалиқызы денсаулығына байланысты шұғыл түрде Аполло емханасына жатқызылды. 29 ақпанда алғашқы ота, яғни бүйрегіне стенд қойылды. Денедегі ісіктің әсерінен бұл ота кейінге шегеріліп келген. Дәрігерлердің айтуынша аналық без ісігі 4-ші кезеңге өткен. Қазіргі күні Қаламқас химиотерапия курсын бастады. Науқасқа жасалатын әрбір ем үшін ауқымды қаражат жұмсалуда. Әріптесіміздің отбасы бұған дейін қайырымдылық шараларына қатысқан тілеулес жандарға бек риза. Алда қаражат мәселесі Қаламқастың жанұясына салмақ салатыны белгілі. Сондықтан ақпарат майданында иық тіресе еңбек еткен әріптесімізді қолдау мақсатында қайта қаражат жиналуы мүмкін. Қаламқастың құлантаза айығып шығуына ұжым мүшелері, отбасы мен туыстары, достары ғана емес, әрбір жан үміт артып отыр. Айым Сүлейменова, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.
Нәзік жандарулар қауымы қоғамның түрлі саласында қызмет атқарып жүр. Бизнес әлемінен бастап қарапайым жұмысшылар арасында қыз-келіншектерді көріп жүрміз. Біздің кейіпкеріміз 19 жыл ер адамдармен иық тіресіп, қала тазалығын ретке келтіріп жүрген жан. Қыс болсын, жаз болсын, ауа-райына қарамастан жұмысын адал атқарып жүрген нәзік болмысты кейіпкеріміз жайлы алдағы сюжетте айтамыз. Қала тазалығына жауапты кәсіпорында Мәрзия Мағзумова 20 жылға жуық уақыт тер төгіп келеді. Бүгінгі күнге дейін қала көшелерін қыста қардан, жазда күл қоқыстан тазартып жүр. Жыл бойы аптасына 6 күн дамыл таппайтын ол ер адамдармен қатарласа қаланың көрікті көрінуіне атсалысып келеді. Кейіпкеріміз жұмыс ауыр болса да, бастысы адал жолмен табыс тауып отырмын дейді. Енді ауырлығы да көп, әйел адамдарға қиыншылықтар болады. Сонда да еңбек етсең ерінбей, тояды қарның кембей деген қазақтың нақыл сөздері бар. Со еңбек етіп жатырмыз. Аллаға шүкір етем, осы жұмыстың арқасында пенсияға шығуыма аз ақ қалды. Өз кезегінде кәсіпорын басшылығы да кейіпкеріміз жайлы айтып өтті. Қасындағы өзіміздің аймағы участогінде 10 адам ғой, сол 10 адамның алдына шықпайды. Жұмыста адал істейді, сол келген уақытта да бана мен өзім зам болсам, келіп тоқтап амандасып, сонда бана айтып отыр ғой, біздің апай осы ісіміздегі үлкені, бана ақылын айтып, банағы кеңесін айтып, көбінде бізге жас жағынан келеді. Бана ұялшақты айт, сонда айтады дейді, бізге айтады дейді, бана сіздер жас болсаңыз да ұялмаңыз, мен осындай жыл жұмыс істедім, осы мен сияқты еңбегіңіз адал істесеңіз еңбек бағаланады деген сияқты. Санаулы күннен кейін зейнет демалысына шығатын Мәрзия ханым әріптестерінің өзінен кейінгі келетін жұмысшылардың жағдайын ойлап басшылыққа өз тілегін жеткізді. Условия жасауға болады, условияға кішкене керек, сыртта жүрген адамдарға будка керек, кішкене жылылау, сосын әжетхана сондайларды обеспечить етіп жақсылап айтса, соларды былай жаман емес жұмысымыз. Енді солар керек. Жылы будка болса, ана инструменттерді қойып, өздері кішкене шайлар ішіп, кішкене демалатын. Біз бір сағат жұмыс жасаймыз, 10 минут демаламыз. Мереке қарсаңында Мәрзия ханым өз жылы лебізін білдірді. Әйел адамдарға денсаулық тілеймін. Ең бірінші ер адамдар аман болсын, ер азаматтар аман болсын. Ер азаматтың арқасында енді барлығы жұмыстың бәрі содан басталады ғой. Әйел адамдарға зор денсаулық тілеймін. Бақытты күндері көп болсын, аман есен жүрсін, бәрі де пенсияларына шықсын, ел қатарлы өмір сүрейік, халқымыз аман, еліміз тыныш, заман болсын дейді. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Есқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42, телеарнасы. Анаға тағзым. Оралда осындай атаумен 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай облыстық аналар форумы өтті. Нәзік жандыларға арналған іс-шара 120-ға жуық ананың басын қосты. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай аналардың қатысуымен түрлі форматта іс-шаралар өтуде. Солардың бірі эстетикалық бағыттағы гимназия қабырғасында анаға тағзым атты облыстық аналар форумы өтті. Іс-шараның мақсаты отбасы институтын нығайтып, жанұядағы аналардың рөлін арттыру. Жыл сайын аналар форумы ұйымдастырылады. Биылда осы әр ауданнан аудандық білім беру бөлімінің әдіскерлері, әр мектептің ата-аналар комитетінің төрағалары, төрайымдары келіп, өз тәрбиеде опыттарымен бөлісіп, сосын одан кейін бізде спикерлеріміз бар. Спикерлер осы отбасының институтын нығайту бойынша сол туралы сөз сөйлеп, өз тәжірибелерімен бөліседі. Форум бағдарламасына сай алдымен ойталқы алаңында қыз бала тәрбиесі, ғаламтордың пайдасы мен зияны, атана бақылауы, даналық мектебі, өз балаңа үлгі бол тақырыптары талқыланды. Бұл арқылы ұрпақ тәрбиесінің маңыздылығын ашу көзделген. Басқосуға алғаш қатысқан ұстаздар ұрпақ тәрбиесі ортақ міндет екенін айтады. Форумға қатысушы ретінде келіп тұрмын Қаратөбе ауданынан. Бұл форум өте үлкен дәрежеде өтіп жатыр. Қойылған сұрақтарға бәріне жауап алып жатыр. Қазіргі таңда тәрбиеге, бала тәрбиесіне өте көп көңіл бөлу керек. Жаңағы жұмысты сылтаулатпай ата-аналар балдарына жағдайын жасап, оларға көп жақсы сөздер айту керек.
Өскелең ұрпақтың тәрбиесі сөз болғанда, тұрмыстық зорлық зомбылық, бала құқтарын қорғау мәселесінен айналып өту мүмкін емес. Профилактикалық жұмыстардың нәтижесінде қаңтар айында 6, ақпанда 2 жағдай тіркелген. Бүгінде ата-аналардың қатысуымен тұрмыстағы зорлықтың ашық талқылануы нәтиже береді, дейді спикерлер. Аналар мерекесі қарсаңында өңірдің ұстаз ата-аналарымен бас қостық. Менде екі баланың анасымын. Бұл тақырып таңсық емес. Отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты жаза қатаңдатылғанына қарамастан, жанұядағы кикілжің әлі де кездеседі. Алайда өткен жылмен салыстырғанда статистика барынша төмендеді. Аналар бұл мәселеде жалғыз емес екендерін түсінуі керек. Форумды актуалды тақырыпты тәрбиемен ұштастырдық. Облыстық форум мерекелік концертпен жалғасты. Қала мектептерінің жас өнерпаздары әлмен күйден шашу шашып, мың бұрала би биледі. Бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеткен әйелдер қауымы отбасының ұйытқысы, қоғамның қозғаушы күші. Жанұядағы құндылықтарды бала бойына сіңіртуде ананың рөлі жоғары. Жылулық пен махаббат символына айналған ана есімі сондықтан ардақты әрі аяулы. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Хаймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Атыраулық жастар Қазақстанның халық жазушысы Мұхтар Шахановпен жүздесті. Келелі кездесу жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өтті. Тағылымды шарада ақын шығармаларынан үзінді оқылып, жиналғандар сұрақтарын қойды. 45 минут жобасы аясында бейресми кездесудің қонағы болған Қазақстанның еңбегері ақын Мұхтар Шахановпен жастар кездесіп естелігімен бөлісті. Қатысушылардың сұрақтарына жауап берген драматург тілдің маңыздылығына тоқталды. Тіл болмаса ұлт жоқ. Мынау, егер балаңыз орысша оқыса, оны іздейді, ол орыстың баласы. Қанша жерден оны қанша мадақтағанымызбен, ол орыстың баласы орысша ойлайды, орысша қуанады, орысша жылайды, орысша түс көреді. Сондықтан шындық бетінен көріне алмаған қазақты мен қазақ деп есептемеймін. Әйел болса, әйел деп есептемеймін. Шындық бетінен көріне алмаған адамды, еркек болса, оны еркек деп есептемеймін. Сондықтан осы қатысып отырған адамдардан өрбіген балалардың барлығы болашақта балалардың барлығы өздерінен өрбіген балалардың барлығы деп шындық бегінен көріне алатын қазақтың дара перзентіміз болсын. Кездесуге қатысқан жастардың легі көп. Сонымен қатар мемлекеттік қызметшілер жалпы әдебиетке жанығымар жандар да болды. Олар ақынға толғандырған сұрақтарын қойды. Шара барысында ақынның шығармасы арқылы табысып отау құрған жастар поэзия оқыды. Махаббатты қорғау поэмасын бұрындары жұбайым екізі оқығанбыз. Соны біз бүгін Мұхтар Шахан ағамыздың өзінің алдында оқып берек деген ойымыз болып, сондай ниетпен келіп қатысып, осылай оқып беріп жатқан жайымыз бар. Поэзияға деген құштарлығымыздан бөлек осы Мұхтар Шахановтың өлеңі арқылы, осы өлең арқылы, соның ішінде махаббатты қорғау поэмасы арқылы өзіміздің отбасы құруымызға бір себепші болды деп айта аламыз. Мұхтар Шаханов ұстаздардан басқа оқырмандар клубының мүшелерімен, оқушылармен де кездесті. Рустам Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Орал қаласында нөмірі 18-ші жалпы орта білім беретін мектебі «Мамандықтар әлемін ашамыз» атты республикалық форумының қалалық кезеңі өтті. Бұл шараның мақсаты балаларды қосымша біліммен қамту, өзінің өмірлік жолын ізденіс қызметін жобалау жағдайында жүрген білім алушылардың қызығушылығын арттыру. Сайыстың мақсаты Қазақстанның еңбек нарығы мен экономикасының болашағында сұранысқа ие және қажетті болашақ мамандықты сәтті таңдау үшін білім алушылардың мамандықты оқып білудегі шығармашылық тәсілдерін жандандыру. Білім алушылар мен педагогтерді бірлескен қоғамдық маңызды кәсіби бағдар қызметіне тарту, балаларды бұқаралық іс-шараларға қатыстыру арқылы қосымша білім беру жүйесінде қамтылуын арттыру үш кезеңде өткізілді. Биылғы оқу жылында осы бағытта мен мамандық таңдаймын. Жас мобилограф және менің бизнесім, менің кәсібім атты үш бағыттан тұратын байқау ұйымдастырылуда. Байқауға әділ қазы төрелік ететін жоғары санатты ұстаздар қауымы және де телеарналардың жаңа білікті басшылары, журналист қауымын жаңа осы байқауымызды әділ төрелік ету үшін шақырған болатынбыз. Байқауға қатысушылардың жас мөлшері 11 мен 17 жас аралығында. Жарыс онлайн форматта өткізіліп, қатысушылар смартфонға түсірілген ең жақсы жұмыстарын көрсетеді. Белгілі бір кәсіпке арналған бейне жарнамаларды және телефон камерасы арқылы әртүрлі эмоцияларды, қызықты сәттерді, креативті түрдегі үздік жұмыстарды қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде ұсынады. Байқау жұмыстарын YouTube желісінде орналастырған.
Осындай конкурстар бізге мамандық таңдауға өте орасан зор көмегін береді. Онымен қоса балдарға мамандықты одан әрі түсінуге және одан өзі таңдай алмай жүрген мамандықты одан әрі түсінуге көп үлесін қосады. Жүзден аса қатысушының ішінен жеті үміткер облыстық, кейін республикалық байқауға өтетін болады. Барлық жеңімпаздар ынталандыру сыйлығына ие болмақ. Дана Келебаева, Бекзат Габдушев, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Бетшіта дүкендер желісі тағы да науқан жариялады. Наурыздың 6-сы мен 10 күндер аралығында 24 айға бөліп төлеу арқылы қалаған тауарларыңызды сатып алуға мүмкіндік туып тұр. Тауарды алып кетесіз, бірақ төлемін кейін жасайсыз. Асыге қажетті тауарлар мен тұрмыстық техникалар, компьютер мен теледидар, сондай-ақ ұялы телефондарсыз өмірді елестету мүмкін емес. Мечта дүкендер желісі қолайлы шарттарды ұсына отырып, сапалы тауарларды сатып алуға шақырады. Халықаралық әйелдер мерекесіне орай наурыздың 6-сы мен 10 аралығында Мечтада Каспи жұма арқылы 24 айға бөліп төлеу науқаны өтеді. Мереке қарсаңында аяулы аналар мен әсем аруларға таптырмас сыйлық іздесеңіз, Мечта дүкеніне келіңіз. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, дайындалыңыздар. Сіздерге арнап 6-шы және 10-шы наурыз аралығында Мечта дүкенінде Каспи жұма 24 айға дейін бөліп төлеу науқаны өтеді. Енді 2 миллионға дейін тауар сатып алуға мүмкіндігіңіз бар. Сіздерді басқа да науқандар күтіп тұр. Жіберіп алмаңыз. Мечта дүкендер желісі келесі мекенжайларда орналасқан. Орал қаласы Құрманғазы көшесі 69, орталық базардың жанында. Сырымдатов көшесі 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы 6А. Мечта дүкенінен тиімді бағада сауда жасап, жақыныңызды қуантыңыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаңалықтар топтамасынан кейін на чистоту бағдарламасы Марина Горбукпен бірге. Арнамыз қосылып болсын. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай-ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктер мен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісімен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50-75-64, 8-747-590-33-47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. 30 ойына әр апта сайын.